Бүгін халықаралық балаларды қорғау күні. Мерейлі мерекені тойлау туралы шешім 1949 жылдан қараша айында халықаралық демократиялық әйелдер федерациясының арнайы сессиясында қабылданды. Бұл күн балаларға тек қуаныш сыйлаумен ғана емес, олардың құқығын қорғап, қамқор болуға, әлімжеттік қысым жасамауға үндейтін күн. Балғындардың төл мейрамы еліміздің түкпір-түкпірінде тойлануда. Дәл қазір астанадағы алаңнан әріптесім Раушан Сайлауқызы бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын тұр. Раушан, елордалық балғындардың көңіл күйі қалай? Астана алаңы да өте көңілді болып жатқан секілді.